Шымкент қаласында бірнеше мөлтек аудандар табиғи газбен қамтылады. Ол үшін бюджеттен 9 миллиард 163 миллион теңге қаржы бөлініп отыр. Жоспарға сай құрылыс жұмыстары қазан айында аяқталса, 2021 жылы көгілдір отын халыққа пайдалануға беріледі. Шымшахардың бүгінгі күнгі дейін 92,1% көгілдір отынмен қамтылған. Олар екі бірдей табиғи газ көздері арқылы жұмыс істеуде. Алайда Шымкенттің үлкейіп, қаладағы тұрғын үйлердің көбеюіне байланысты табиғи отынға деген сұраныс тағы дартқан. Осыған орай Агрес 3 газ көзі іске қосылды. Бұл арқылы Асар 2, Достық, Қайнар Бұлақ, Азат шағын аудандары мен Бадам 195-ші орама газбен қамтылады. Бүгін таңда Шымкент қаласында табиғи газ көздері Агрес 1, Агрес 4 жұмыс жасауда. Олар қыс мерзімде Агрес 1 100 мың куб сағатына газ өткізеді, Агрес 4 80 куб сағатына өткізеді. Екеуі 180 болады. Негізі қаланың қажеттілігі 250. Аталған мәселені шешу үшін қазіргі таңда қалаға жаңа Агрес 3-тің құрылыс жұмыстары жүргізілуде. Ол Агрес 3 табиғи газды 250 мың куб сағатына өткізеді. Бұл Агрес 3 қаланың коммуналдық бытовых өндірістік мекемелер және тұрғындарды қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Аталған құрылыс жұмыстары 2019 жылдың күз айларында басталған. Жоспарға сәйкес 2020 жылдың қазан айында аяқталып, 2021 жылы халыққа пайдалануға берілуі тиіс. Данный момент ведет строительство Агрес номер 3 комплекса газового комплекса, который обеспечит город дополнительно газом для устранения дефицита. На данный момент сейчас ведутся строительные работы по строительной части самой площадки АГРС. Заливается, готовится основание, заливаются фундаменты под блоки. Ждем поставку оборудования. В ближайшее время поставка оборудования начнется. Газопроводы, исходящие на Интымак и Бозарык по протяженности 22 километра и 16, соответственно, в данный момент на 95% закончены. Сейчас идут работы по подготовке их к испытанию. Аталған шағын аудандардан бөлек Шымкентте газ қосылмаған тағы да бірнеше елді мекен бар. Олар Тассай, Ынтымақ 2, Солтүстік саяжай. Бұл мекендердің қазіргі таңда сметалық құжаттары дайындалып жатыр. Алдағы уақытта ұсынысқа еніп, газ жүйесі орнатылатын болады. Жанар Әуез, Ғалымжан Мамытов, Айға қоғамдық телеарнасы.